Duvalды қарағыла. Мына. О, үйден ішіге чейін кіріп кеткен мына. Изи көрініп тұрады, Дарақтарды көрдіңдер ме? Түтіп үйген. Машинаның корпусы менен немесін талқалаған. Жақшы бетте балдар болған емес. Біз алшын бұл жерде кетпей, біз қорқпаймыз. Бірақ балдарыңдан қорқады екенсің. Көкташтың мынау беті қырғыздар екен. Ушыл тар көченің. Бұл беті тәжіктер екен. Ошоны өткен жылы тоқтатылған. Азыр келишим бар да, тәжік менен қырғыздар. Мынау жерде балдар отырған екен. Ватқан екен, расчет ошибка болғанда, келіп тұрып мынау үйдің алдыға түшкен енем, қартайған енем бар 99-шы. Енем нарғы үйде болған. Мына көрдіңдер ме? Тешіп кеткен. Мына түшкен жері балдар тияқта болған. Берге снаряд түшкен. Снаряд түшкен. Мына дуалды қарағыла. Мына. О, үйден ішіге чейін кіріп кеткен. Мына. Көрдіңдер ме? Изи көрініп тұрады, Мына. Дарақтарды көрдіңдер ме? Түтіп үйген. Машинаның корпусы менен немесін талқалаған. Жақшы бетте балдар болған емес. Мына тұтқан, қадимкідей эле тұтқан. Мынау жерге екінші түшкен. Мен апам 90 жашта да, мынау үйде болған апам. Менден кейін екеуі ушул жерде жашынып отырған. Мынау снаряд. Жарылбай қалғаны, кальций алынған емес. Мына балдардан немесін қарағылы түтіп өрген, мына. Полный тұтылған, мына. Жақшы, ешікте балдар болған емес та? Tojikistonda 5. Балдар бүт қалған. Мен үйімді, қанша десем, бір 40-тай адам чоғылды ғой түнді. Бетонный подвалым бар да, подвалға аялдарды жайғаштырдық, балдары менен. Еркектер гаражда отырды, гаражда бетонный да. Түнгі сағат ошо 3-ке чейин отырдық. Мен айтым, қорқпағыла, бүтті еме. Бірақ баяғы аялдар чыдабайды екен. Алар емес біз. Лақыз келіп ошоларды көріп тұрып. Біз алшын бұл жерден кетпей, біз қорқпаймыз. Бірақ балдарыңдан қорқады екенсің. Түнімен ошоларды жеткізіп келдік. Бұл бірінші жолы болған жоқ та, біздің бийлик емнен ойлап жатады. Мен таң қаламын. 2 қыз бір ұл бар. 39-ға. 10 күннен кейін 39-ға толды. Емі ұшындай бола берсе, келешекте мынаяқ жоқ болып кетеді. Біз мысалы үшін біздің балдар неберелер шүйге кетеді, Россияға кетеді, башқа жаққа кетеді. Өзіне неме таға болады. Бірақ Баткеннің келешегі тұңғиық болып қалады. Dans les bras